1967 жылы Октябрь революциясының 50 жылдығына орай Блюхер көшесіндегі бос жерде қала құрылысшылары Теміртау оқушылары үшін жаңа пионерлер үйінің ғимаратын тұрғызды. Осы уақытқа дейін қаланың ескі бөлігінде Аркадий Гайдар есімі берілген бір ғана пионерлер үйі болған. Балалардың бос уақытын өткізетін жаңа мекемеге Феликс Дзержинскийдің есімі берілді. 500 теміртаулық ұлдар мен қыздар 12 үйірмеге қатысты. Пионерлер үйіне балалармен кездесуге атақты құрылысшылар, болат балқытушылар, химиктер келіп отыратын. 1970 жылы оқушылар мұнда ғарышкер Алексей Елисеевті қарсы алды. Ол әлемде алғаш рет ғарыштық басқарылатын зымыран кемелерді қолмен түйістірген. Пионерлер үйінің тәрбиеленушілері 5 пионерлік балқытудың қатысушылары болды. Солардың бірінің нәтижесі пионерлер трамвайы қала рельстерімен жүрді. Пионерлер үйінде алғашқылардың бірі болып Ровесник интернационалдық достық клубы құрылды. Ол оқушылардың құрдастарымен одақ ішіндегі және халықаралық байланыстарын ұйымдастырды. Клуб жетекшісі Кондас Лидия Петровна болды. 1987 жылы пионерлер үйінде Кеңес одағының барлық республикаларынан делегациялардың қатысуымен жастар достығының фестивалі өтті. Қаланың барлық аудандарының балаларын пионерлер үйінің белсенді өмірі қатты қызықтырды. Сол кезде көптеген ұлдар мен қыздар, ал қазір ересек адамдар үшін Теміртаудың шығармашылық ұжымдарының жетекшілері үшін кәсіби мансап басталды. Я, наверное, попала первый раз в Дом пионеров. Мне было лет 7, я думаю, так. Тогда же с Треста, папа работал у меня в Тресте, и давали пригласительные на новогодние утренники. И вот тогда, вот я помню, шили костюм, мне папа шил костюм, и я сюда зашла. Добираться, конечно, сюда было ужасно, потому что дорога здесь разбитая всегда была, это было на отшибе, мы жили в центре города, а здесь это было какое-то такое маленькое государство, в которое меня вели как в сказку. И я, естественно, конечно, мы пришли сюда, и первое, что это было, это высокие потолки. Они такие были высокие, какое-то такое все большое казалось, большое и светлое. Конечно, я не думала никак, что я попаду сюда. Но, тем не менее, вот так сложилось время, сложились обстоятельства, что я все-таки попала сюда. И в 1989 году я, наверное, один из самых старейших сейчас на данный момент. Никогда не думала, что я буду именно этим человеком называться самым старейшим работником этого здания. Вот с 1989 года я здесь работаю. Когда я пришла, здесь уже был я молоденькая девочка была. И здесь состоявшийся коллектив был, у них очень дружный коллектив. О многих людях можно рассказывать. Это и Еродская, и Тутова, и Шишкина. То есть те люди, плеяда тех людей, которые для меня сейчас это легенда. В какой-то определенный момент моя одноклассница притащила меня театральный кружок, театр «Ровесник». Вот. Не знаю, что там было за мероприятие, то ли что-то, и я там, в принципе, я там прижился. Руководителем была Лариса Борисовна. Мы ежедневно практически приходили на репетиции, выпускали спектакли, дружили, при этом при всем мы еще делали и новогодние программы, тогда это делалось силами народного коллектива. Это делалось один раз в год, мы делали какой-то большой спектакль, вплоть до того, что там даже один раз Ромео и Джульетта поставили. Мы очень плотно сотрудничали с вокально-инструментальным ансамблем «Маскарад». Его возглавлял Евгений Шерер, никогда не ругался, только всех своих называл двоечники, и стучал линейкой по журналу. Смотрим, двоечники, что ты играешь, двоечники. То есть довольно-таки такая очень бурная жизнь. Родители иной раз ревновали, потому что детей дома вообще не было. То есть со школы прибежал, портфель кинул и бегом в Дом пионеров. 1992 жылы Дзержинский атындағы пионерлер мен оқушылар үйінің базасында әлем балалар мен жасөспірімдер орталығы құрылды. 1999 жылдан бастап мектептен тыс білім беру мекемесінің директоры болып Тихомирова Инна Анатольевна жұмыс істейді. Это 2000-е годы.
конец 90-х. Это сложное время для всех. Это вот было сложно, с одной стороны. С другой стороны, это было классное время. Это было время какого-то подъема всего. У нас именно в это время увеличилось количество детей. Именно в это время, несмотря на то, что не было света, мы при батарейках, при там свечках, при лампах каких-то, мы занимались, и до 9 вечера здесь был полный дом, скажем, наш дом, наш центр. Детей было, не знаю, в каждом закутке, наверное. И было как-то, знаете, тепло, душевно и уютно. Бүгінгі таңда әлем балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығында мыңнан астам ұлдар мен қыздар айналысатын 39 үйірме жұмыс істейді. Ол әлі де Теміртау балаларының шығармашылық әлеуетін дамыту орталығы болып табылады. Этот центр востребован, поэтому я желаю прежде всего детям. Я желаю, чтобы вы были, дорогие наши воспитанники, были счастливы, были здоровы, чтобы вам здесь у нас нравилось, чтобы вы могли найти кружок, который вам интересен. Я, конечно же, хочу поздравить свой педагогический коллектив с юбилеем, пожелать им творчества, вдохновения, профессионального роста. У нас самые лучшие педагоги в нашем центре. Всем удачи!